Сәлем достар, сіздермен бірге Макс Ром. Мен көптен бері өз каналыма видео түсірген жоқпын. Сонымен бүгін мен сіздерге сервер көрсетемін. Бұл сервер 1.1.3 версиясына келеді. Және достар, менің мына скинім үстінде де өз нигіме мән бермеңіздер. Әйтпесе өз атыма Макс Ром деген неме нигіме істемейді бұл. Достар, өздеріңізге жаңадан ник жасаңыздар. Міне, қазір көрсетемін ол серверді, атын. Міне, өздеріңіз білесіздер, атын өзгертсеңіздер де бәрібір. Ал адрес nsgo.ru және порты кәдімгі стандартный. Бәрінде де шығып тұрады. Иә, достар, мен бұл нені осы адрес пен портты видеоның астында саламын, видеоның астына саламын. Мен сіздерге астына көрсетемін. Міне, кіріп жатыр. Міне, кіріп жатыр, кіріп жатыр. Загрузка. Міне, загрузка. Қосылды. Міне, достар, осындай сервер. Міне, мына жерде кәдімгі паркур, ал мына жерде ақша табуға болады. Міне, $500. Міне, паркур өтуге болады. Міне, осы жерде кім паркурщик, өтіңіздер. Паркурщиктер. Мен түсіп кеттім. Міне, осындай қызықты сервер. Ойнаңыздар. Ұнайтынына сенімдімін сіздерге. Міне, Skywars-тар да бар. Және мына жақта басқа зат білмеймін, ол жақта адамдарды ұрады. Өздеріңіз көресіздер. Ал мына жерде выживание. Міне, 2 және 1. Ол жақта міне, мына жерде простой бар көп. Ал мына жерде өзіңіздің ақшаңызды білуге болады. Міне, мынаған басасыздар да, міне, ақшаңыз міне мына жерде шығып тұрады. Міне, $50. Доллар. Қызықты сервер. Енді бұл видеода 20 лайк жинасаңыздар, мен жаңа сервер көрсетемін. Көрсетемін. Солай достар. 20 лайк жинаңыздар, мен үміттенемін. Түсіп кеттім қайтадан. Міне, сізді қызықты сервер. Ал достар, мен сіздермен қоштасамын. Ал достар, лайк басыңыздар, жазылыңыздар.